Жамбыл облысында күзгі әскерге шақыру науқаны басталды. Енді мерзімді әскерге шақыру 3 ай емес 4 ай бойы жалғасады. Сондай-ақ әскер қатарына қабылдау талаптары да күшейтілді. Бозбалаларды отан алдындағы борышын өтеуге жібермес бұрын денсаулық жағдайы, білім деңгейі мен моральдық психологиялық тұрақтылығы қатаң тексеріледі. Жалпы әулиеата жерінен биыл 3000-ға жуық жігіт әскерге аттанды. Оның жартысы көктемгі әскерге шақыру кезінде қабылданды, қалғаны күзгі науқанда. Қазір 18 бен 27 жас аралығындағы жігіттер дәрігерлердің тексеру Алғашқы күні 150-ден астам жас азамат комиссияның 10 қорытындысын алды. Айта кету керек, әскерге барудан жалтару заңмен қудаланады. Бір жылға бас бостандығынан айырылады, немесе 1000 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл салынады. Ал егер өзінің денсаулығына қасақана зиян келтіріп, сырқатпын деп сылтауратып, жалған құжат жасататын болса, 3 жылға сотталады. Биылғы шақыртуда аймақта мұндай деректер тіркелмеген. Жұмысына ерекше тағы да талаптар қойылып жатыр. Ол бірінші медициналық сараптау комиссиясында есірткіге қарсы тест өткізу, одан бөлек лабораториялық тексеріс арқылы әскери сақшылардың сары ауруы және өкпе ауруларына көңіл бөлініп отыр. Одан бөлек тағы да бүгінгі күнде әскерге шекара қызметіне шақырылатын әскери сақшылармен полиграфиялық исследование өткізіледі.